Дәріхана арнасына қош келдіңіз. Видеоны көрмес бұрын міндетті түрде тіркеліп кетіңіз. Шаш, тырнақ және терінің саулығы мен сұлулығының формуласы Лаваль туралы қазақша ақпарат. Шаш пен тырнақ күйінің нашарлау себептері: стресс, шамадан тыс жұмыс, COVID-19-дан кейін, гормональды бұзылулар, теңгерімсіз тамақтану және диета, асқазан ішек жолдарының аурулары, темекі шегу және жиі ішімдік ішу. Бас терісінің аллергиялық және жұқпалы аурулары, тұрақты механикалық немесе химиялық әсер ету, қоршаған орта факторлары немесе тырнақты гельді қабатпен жабу, яғни маникюр. Лаваль шаштың түсуін алдын алады және тоқтатады, олардың құрылымын жақсартады, шаштың өсуіне көмектеседі, тырнақтардың сынғыштығы мен қатпарлануын жояды. Лавальдың құрамында микроэлементтер цинк, мыс, селен, дәрумендер В және Е витаминдері, амин қышқылдары, метионин, цистеин және биотин бар. В тобының дәрумендері фолий қышқылы, пиридоксин, пантотен қышқылы зақымдалған шаштың құрылымын қалпына келтіреді, қышуды, терінің құрғауын, қайызғақтың пайда болуын алдын алады, шашты қалыңдатып, күш беріп, түсін жақсартып, нәрлендіреді, тырнақ пластинкасын қалпына келтіруге әрекет етеді. Е дәрумені антиоксидант, қан айналымын және шаш фолликулаларының қоректенуін жақсартады, шаш пен тырнағыңыздың саулығын сақтайды. Метионин құрамында күкірт бар амин қышқылы шаштың өсуін жақсартады, шашты нәрлендіреді және түсуін алдын алады. Цистеин құрамында күкірт бар амин қышқылы кератиннің құрамына кіріп, коллагеннің қалыптасуына ықпал етеді, шашқа күш пен серпімділік береді, күшті антиоксидант болып табылады. Биотин шаш фолликулаларына қоректік заттардың дұрыс өтуі мен май бөлінуін реттейді, шашпен байланысты мәселелерді жоюға көмектеседі. Цинк май бездерінің белсенділігін қалыпқа келтіреді, артық майдың бөлінуін алдын алады. Мыс шашқа әдемі және тұрақты түс береді, ақ шаштың мерзімінен бұрын пайда болуын алдын алады. Селен антиоксидант, шаш пен тырнақтың регенерациясын жылдамдатады және жасушалардың қартаюын болдырмайды, табиғи қартаю процесін баяулатады. Қолданылуы шаштардың және тырнақтардың қуаттандырылуын, нығаюын және жақсаруын қамтамасыз ететін амин қышқылдарының, дәрумендердің және минералдардың тапшылығы, созылмалы дерматоздар, терінің қабынуы, безеу аурулары, терінің май бездері қызметінің бұзылуы. Лавальды күніне бір капсуладан таңертең тамақтану кезінде немесе тамақтанып болғаннан соң су іше отырып қабылдау қажет. Лаваль жүкті және бала емізетін әйелдерге қолдануға рұқсат етілген.